Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгін біз рационал алгебралық теңдеулерді қарастыратын боламыз. Бұл тақырыптың ішінде бұл тақырыпты біз жалпы 4-ке бөліп қарастыратын боламыз. Ең бірінші сызықтық теңдеу, екіншісі квадраттық теңдеу, үшіншісі 3-ші дәрежелі теңдеу, төртіншісі 4-ші дәрежелі теңдеу және бөлшек рационал теңдеу, 5-ші. Осы жағдайларды қарастыратын боламыз. Бірінші жағдайымыз бұл бізде сызықтық теңдеу. Сызықтық теңдеу. Сызықтық теңдеу. Жалпы сызықтық теңдеудің түрі қалай болады, иә? Бұл бізде ax плюс b тең 0. Бұл жердегі a ешқашан 0-ге тең болмауы керек. Және бұның түбірі қалай табылады? X тең B ол жай ғана сан. Ал мұндағы X-іміз айнымалы, ал мына оның коэффициенті A. Енді қараймыз, B-ны теңдіктің сол жағына көрсетіп болсақ, минус B өтеді. Енді оны A-ға бөлуіміз керек, коэффициент A-ға. Осылай біз бір түбірін таба алады екенбіз. Енді жалпы осыған біз мысал ретінде қандай теңдеуді қарастыруымызға болады. Бірінші теңдеуіміз бізде былай болады екен. 2 жақшаның ішінде 2 азайтылған x тең 7 азайтылған 3 жақшаның ішінде 2x плюс 4. Бұл теңдеуді қарастыратын болсақ, бұл бізде сызықтық теңдеу, оны қалай ажыратуға болады, иә? Алдымен мына жерде жақша және жақшаның алдында бір сан тұр. Оны ашқан кезде x-тің дәрежесі өзгереді ма? Яғни мына жақшаның ішінде x-тің дәрежесі 1-ге тең. Ал мұнда да бізде жақшаның алдында минус 3 тұр, жақшаның ішінде 2x плюс 4 тұр. Жақшаны ашқан кезде x-тің дәрежесі өзгереді ма? Өзгермейді, ешқандай да. Санға көбейтіп отырмыз, өйткені минус 6x болады, ал мұнда бізде минус 2x болады. Олардың дәрежелері өзгерген жоқ. Сондықтан бұл жерде бір дәрежелі болса, ол сызықтық теңдеу ретінде қарастыра береміз. Яғни мына түрдегі келтірілетін теңдеу болып қалады бұл жерде. Енді жақшаны ашуымыз керек. Ол үшін мына жақшаның сыртындағы 2-ні жақшаның ішіндегі әрбір өрнекке көбейтеміз. 2-ні 2-ге көбейтеміз 4, 2-ні минус x-ге көбейтеміз минус 2x болады. Тең 7-нің өзін жазып аламыз. Енді мына жақшаны минус 3-ге көбейтеміз. Минус 3-ті 2x-ге көбейтетін болсақ минус 6x. Минус 3-ті плюс 4-ге көбейтетін болсақ минус 12. Мына жерде жақшаны ашқанда бізде қараймыз, x-тің дәрежесі өзгерген жоқ. Енді бізде ұқсас мүшелерді теңдіктің бір жағына, айнымалысы барларды, бос мүшелерді теңдіктің сол жағына, оң жағына жинайық. Мына x-іміз қала берсін. Екеуін бір жаққа, сол жаққа өткізейін. Ол үшін мына минус 6x-ті теңдіктің сол жағына өткіземін. Онда оның алдындағы мына таңба қарама-қарсы таңбамен өтеді. Плюс 6x өтеді. Теңдіктің сол жағында бізде минус 2x өзі тұр. Сондықтан оның таңбасы өзгермейді, өйткені ол теңдіктің сол жағында қалды міне. Енді мында 7-ні жазамын. Өзі тұрған және минус 12-ні жазамын. Және мына 4-тің таңбасы қандай? Плюс. Ол мына теңдіктің оң жағына өткізген кезде минус 4 болып өтеді. Енді 6x-тен 2x-ті азайтамыз. Бұл жерде коэффициенттерін азайтамыз. 4 болады. Е, 6-дан 2-ні азайтамыз. Және x-ті тіркеп жазып қойсамыз. Тең, мына жерде 7-ден 12-ні азайтатын болсақ, минус 5, минус 5, минус 4, ол бізде минус 9 болады екен. Ал енді x-ті табуымыз керек. X-ті табу үшін біз не істейміз? Мінекі, мына тұрған b-ны a-ға бөлу дейді. B деп отырған минус 9, минус 9, 4-ке бөлеміз. Мына минус 9 бөлінген 4. Ол бізде болады екен жауабы ондық бөлшектеріне жазатын болсақ. Минус 2/125-ге тең екен. Міне жалпы мынау бізде сызықтық теңдеуге жатады. Келесі, екіншісін қараймыз. Екінші мысалымыз былай болады екен бізде. 6x минус 4 бөлімінде 5 минус бөлімінде бізде 4 екен. Так. 4-тен 2 азайтылған x екен. Тең. Мұнда 3x плюс 1 бөлінген 2 дейді.
Балалар, бұл жерде бұл да сызықтық теңдеуге жатады. Бірақ мынадан айырмашылығы, бұл жерде бөлшек бар. Енді бұл жерде қатты қиналатын ештеңе жоқ. Ең алдымен біз бөліміне қараймыз. Бөлімінде тек қана бос мүшелер тұр, тек сандар жай ғана натурал сандар тұр. 5, 4, 2 деген натурал сандар тұр. Ал алымындағы x-тің дәрежелеріне қарайтын болсақ, мына 6x дегендегі x-тің дәрежесі 1-ге тең. 2 азайтылған x дегенде жазылмаса ол 1-ге тең деген сөз. 3x плюс 1. Мұнда да жазылмаса ол 1-ге тең деген сөз. Барлығы дәрежесі 1-ге тең. Ол онда сызықтық теңдеуге кетеді. А бөлімінде ешқандай айнымалы жоқ. Енді бұл жерде ең негізгі ереже шығарудың ережесі. Мына бөлімдерінің ортақ бөлімін тауып алуымыз керек. 5-ке, 4-ке, 2-ге бөлінетін ең кіші ортақ еселік қандай сан болады? Соны ойлану керек. Әрине 20 болады, 25-ке бөлінеді, 24-ке бөлінеді, 22-ге бөлінеді. Сондықтан біз осы теңдіктің әр қайсысын нешеге көбейтіп шығамыз? 20-ға көбейтіп шығамыз. Сонда бізде қалай болады? Қараңыздаршы мына. Мына бөлшекті 20-ға көбейтуім керек. 20 көбейтілген 5-тен 6x минус 4 болады. Минус мынанты 20-ға көбейтеміз. Сонда 4, мына жақта 2 азайтылған x болды. Тең мына 3-ші бөлшекті де 20-ға көбейтуім керек. Сонда бізде не болады? Мына жақта 2, мында 3x плюс 1. Бұл жерде енді мына 20 мен 5-ті не істеуге болады? Қысқартуға болады. Екеуін де 5-ке қысқартамыз. 5-ті 5-ке қысқартсақ 1, 20-ны 5-ке қысқартсақ 4. Мына 4 пен 20-ны қысқартамыз. Мында 1, мында 5 қалады. 20 мен 2-ні қысқартатын болсақ, мында 10. Енді былай болады бізде. Мына 4-ті көбейтіп шығуымыз керек мынаған. Екеуіне де. Сондықтан оны жақша алып жазайық. 6x азайтылған 4-ке. Көбінесе осылай шығарған дұрыс. Өйткені мына минустан, мына минусқа әсер ететін көп оқушылар ұмытып кетеді, сонымен бірден ашып жаза береді. Сондықтан барынша осылай мұқият жазуымыз керек. Тең, міне, 5-ті көбейтуім керек мына бөлшектің алымына. Так, мында 10-ды көбейтуіміз керек мына бөлшектің алымы 3x плюс 1-ге. Енді қараймыз, бөлімінде 1 қалды ғой барлығында, сондықтан біз ештеңе жазбаймыз. Бөлімінде 1 болса, бәрібір сол санды өзі шығады. Енді мына бірінші мысалдағы сияқты, бірінші жақшаны ашып алуымыз керек. Мына 4-ті жақшаның ішіндегі 2 өрнекке де көбейтемін. 4-ті 6x-ке көбейтетін болсам 24x болады. 4-ті минус 4-ке көбейтетін болсам минус 16 болады. Енді 2 азайтылған x-ті минус 5-ке көбейту арқылы ашам. Минус 5-ті 2-ке көбейтетін болсақ минус 10 болады. Минус 5-ті минус x-ке көбейтетін болсам минус 5 минус. Плюс 5x болады. Тең, енді қараймыз. Мына 10-ды әрқайсына көбейтіп шығам. 3x плюс 1-дің екеуіне де. 10-ды 3x-ке көбейтетін болсам 30x болады. 10-ды 1-ге көбейтетін болсам плюс 10 болады. Енді тура жаңағы жоғарыдағы есеп сияқты x-терді бір жаққа, сандарды бір жаққа жинаймыз. Мына 24x теңдіктің сол жағында тұр екен, соның өзін жазып алайын. 24x. Мына 5x-ті оған қосамыз. Плюс 5x. Өзі тұр теңдіктің сол жағында тұр. Ал енді теңдіктің оң жағынан біз көшіріп алып келеміз 30-ды. Сондықтан ол минус 30x болып көшіп келу керек. Тең, енді қараймыз. Теңдіктің оң жағында бізде 10 тұр, 10. Және теңдіктің сол жағында жазылмай қалып кеткен минус 16 тұр, плюс 10 тұр. Оларды теңдіктің сол жағына көшіретін болсақ, олар қарама қарсы таңбамен көшеді. Минус 16-ымыз плюс 16, минус 10-ымыз плюс 10. Ары қарай енді не істеуіміз керек біз? Мына жерде қашамдауымыз керек. Ол үшін біріктіру керек қой, ол үшін коэффициенттеріне қарай саламыз. 24-ке 5 тоқсамыз. 29, 29-дан 30-ды азайтамыз. Минус 1 болады. Және оға 1-ге x тіркеп жатын болсақ, минус x болып қала береді. 1 жазылмайды. Алдында 1 деген бар, бірақ ол жазылмайды. Тең, мына жерде 10-ға 10-ды қосамыз. 20, 20-ға 16-ны қосамыз. 36 болады екен. Енді мына x-тен мына минус құтылу үшін екі жағында минус 1-ге не істей саламыз? Көбейтеміз, минус 1-ге көбейтіп береміз. Минус 1-ді минус x-ке көбейтетін болсақ, плюс x болады. Тең, 36-ны минус 1-ге көбейтетін болсақ, минус 36-ға тең болу керек екен. Келесі екінші теңдеудің түрі, ол бізде квадрат теңдеу. Квадрат теңдеудің жалпы түрі қалай болады? Оны жазып қояйық мында. Так, квадрат теңдеу.
квадрат теңдеуді жақсы білетін шығармыз көбісіміз. Так, бұл жерде бізде ax квадрат плюс bx плюс c тең 0. Бұл жерде бізде a 0-ге тең болмау керек, өйткені a 0-ге тең болып қалса, онда x квадрат 0-ге тең болып кетеді. Ол сызықтық теңдеуге айналып кетеді онда. B және C ол кез келген сандар. Мына жерде B мен C кез келген сандар. Ал енді бұндай квадраттық теңдеуді шешудің бірнеше тәсілдері бар жалпы көп. Соның ішінде жиі пайдаланатынымыз ол дискриминант арқылы. Алдымен дискриминантты қалай табамыз? Соны есімізге түсіріп алайық. Дискриминантты табу үшін біз не істейміз? Мына тұрған B-ны квадраттаймыз. B квадрат азайтылған 4 еселенген A мен C-ның көбейтіндісі. A көбейтілген C. Енді осы жерде мына жерде тек көбінесе квадрат теңдеуде орнына қойған кезде бізде 3 түрлі жағдай болады. Біріншісі, мына жерде шыққан нәтиже оң сан болуы мүмкін, теріс сан болуы мүмкін, немесе 0 болуы мүмкін. Оны біз қалай жазамыз? Оң сан дегеніміз дискриминант 0-ден үлкен болатын жағдай. Ондай жағдайда бізде қандай болады? Біріншісі, бұл бірінші жағдай. Дискриминант 0-ден үлкен болады. Онда оның неше түбірі болады? 2 түбірі болады. X1, X2 түбірі болады. Оны біз қалай табамыз? Бұны аламыз. Бұны қарама-қарсыдан бөліп аламыз. Минус B плюс минус түбірдің астында дискриминант. Дискриминанттан шыққан дискриминант түбірден шығарып аламыз. 2 көбейтілген A-ға бөлуіміз керек. Міне, осы жерде біз 2 түбір аламыз. Біреу плюспен, біреу минуспен. Ал енді екінші жағдай бізде дискриминант 0-ге тең болып қалса, я бір ғана 0-ге тең болса, онда оның бір ғана түбірі болады. X тең минус b-ны бөлеміз 2a-ға. Өйткені мына дискриминант 0-ге тең болды. 0-ді қоссаң да азайтсаң да бәрібір b-ның мәні өзгермейді, қала береді солай. Үшінші жағдайымыз біздің дискриминант тан теріс сан шығып қалса, 0-ден кіші сан. Ол кезде оның түбірі болмайды. Түбірі жоқ деп қояйық. Түбірі болмайды. Рационал түбірі болмайды. Так, және екіншісі. Екіншісі бізде жиі пайдаланылатын ол қайсысы? Виет теоремасы дегеніміз бәле, естуіміз бойынша виет теоремасы. Соны қарастырып көрек. Мұнда біз виет теоремасын қарастырып көреміз. Виет теоремасы. Виет теоремасымен біз квадраттық теңдеулерді шығару үшін міндетті түрде мына x квадрат деген тұр, мына квадраттық теңдеуіміз біздің міне көппен бояп қойған квадраттық теңдеуіміздің a-ның мәні 1-ге тең болу керек. Яғни ол жерде ешқандай сан жазылмау керек. Бірден x квадрат деп басталу керек. Яғни соны біз келтірілген теңдеу деп атаймыз. Келтірілген квадраттық теңдеу, яғни x-ның алдында ешқандай сан болмау керек. Жазылмау керек. 1 деген сан бар болады, бірақ ол жазылмайды. Енді ондай кезде біз қалай шығарамыз, иә? A тең 1 болған кезде бізде мынандай болып жазылады. X квадрат плюс BX плюс C болғасын тең 0. Осылай жазылды. Енді оның шешімі қалай табылады? Оны біз мынадай бір теңдеулер жүйесімен қарастыратын боламыз. 2 түбірі болса, ол X1 көбейтілген X2. Яғни бірінші түбір, мына екінші түбір. Сол 2 түбірдің көбейтіндісі ол бізге C-ны беретін болады. Ал x1 плюс x2 екі түбірдің қосындысы бізге минус b-ны беретін болады. Минус b. Міне бізде түбірлерін табудың осындай жолдары бар. Қазір осыларға байланысты мысалдар қарастырып көреміз. Ең бірінші мысалымыз бізде бай болады екен. Так, бірінші мысалымыз. Төрт x квадрат минус 11x плюс 6 тең 0. Бұл жерде
бірінші мына дискриминант арқылы шығарып көрейік. Бұл жерде А-ның орнында не тұр бізде? А-ның орнында 4 тұр. Б-ның орнында бізде минус 11 тұр. С-ның орнында бізде 6 тұр. Енді дискриминант арқылы шығарып көрейік. Дискриминант анықтап алайық. Бірінші мына 3 жағдайдың қайсысына келетіні. Ол үшін 11-ді квадраттаймыз. Минус 11-ді ол бәрібір плюс 11 болады. Плюс 11-ді квадраттасақ 121 болады. Минус 4 еселенген. Міне формулада 4 тұр. Көбейту. А дейді, А-ның орнына 4-ті қоямыз. Көбейту С дейді, С-ның орнына 6-ны қоямыз. Тең енді есептейміз. Осы жерден қандай сан шығады? Оң сан шыға ма, әлде теріс сан шыға ма, әлде 0-ге тең болып қалады ма? Сол жағдайды қарастыруымыз керек. Бұл жерде 121 азайтылған, мына жерде 16, 16-ны 6-ға көбейтетін болсақ 96 болады екен. Енді 121-ден 96-ны азайтатын болсақ 25 көріп тұрғанымыз, 25 деген санымыз ол бізде оң сан. Онда біз мына бірінші жағдай бойынша ол жерде 2 түбір болады. X бірінші түбір, екінші түбір деген сияқты 2 түбір болады. Сол 2 түбірін табамыз. X1, X2-ні табу үшін біз не істейміз? Минус B дейді. Ол мына минус 11-ні алдына тағы да бір мына минусты қоятын болса, ол плюс 11. Яғни қараймыз, мына берілгенде плюс 11 тұрса, минус 11-ді аламыз. Минус 11 тұрса, плюс 11-ді аламыз. Келесі плюс минус дискриминантты түбірден шығарамыз. Яғни мына 25-ті біз түбірден шығаратын болса, ол 5 болып шығады. Плюс минус 5 болып шығады. Бөлінген 2А дейді. 2 деп отырғанымыз ол бізде. Формулада бар. А деп отырғанымыз ол бізде 4-ке тең. 2-ні 4-ке көбейтетін болсақ 8. Енді 2 түбірді қалай аламыз? Біріншісі қосумен алып көрейік, екіншісі азайтумен. Бәрібір қайсысын бірінші алсақ та 11-ге қосамыз 5-ті. 16, 16-ны 8-ге бөлеміз. 2 шығады. 11-ден азайтамыз 5-ті. 6 шығады. 6-ны 8-ге бөлеміз. Ол бізде 4-тен 3 болып қысқарады. 6-мен 8-ді 2-ге қысқартып жіберетін болсақ 4-пен 3 болып қысқарады екен. Міне бізде 2 жауап шықты. Бірінші жауабы x тең 2-ге, екінші жауабы 4-тен 3-ке тең екен. Келесі. Келесі екінші мысалымыз осылай екен. 3x квадрат минус 6x плюс 3. Бұл жерде де дискриминант арқылы шығарып көрейік. Дискриминант тең 6 квадрат дейміз, минус 6 ол плюс 36 болады. Минус формулада 4-іміз бар, міне минус 4. Көбейтілген А дейді. А-ның орнына біз нені қоямыз? Бізде 3 тұр. 3-ті қоямыз, көбейтілген С-ның орнына плюс 3-ті қоямыз. Енді қараймыз, мынау 36. 4-ті 3-ке көбейтеміз, 12, 12-ні 3-ке көбейтеміз, 36. 36-тан 36-ны азайтатын болсақ, онда 0. Бұл бізде міне дискриминант 0-ге тең болған жағдай. Бұл кезде бізде бір ақ түбір болады. X тең минус B-ны 2А-ға бөлеміз дейді. Бізде минус 6 тұр, плюс 6-ны аламыз. Соны бөлеміз 2А-ға. 2 көбейтілген А-ның орнына біз 3-ті қоямыз. Сонда міне 2-ні 3-ке көбейтсек 6, 6-ны 6-ға бөлсек ол 1-ге тең. Бір ақ түбірі бар, 1-ге тең деген. Ал енді 3-ші мысалымызға көшейік. Бұл жерде 3x квадрат минус 6x плюс 4 дейді. Бұны да дискриминант арқылы шығарып көрейік. 6 квадрат 36. Азайтылған формулада 4 бар. Көбейтілген А дейді. А-ның орнында бізде 3 тұр. Көбейтілген С. С-ның орнында 4 тұр. Енді есептейік. Мына жерде 36 азайтылған 48 болады. Ал 36-тан 48 азайтсақ, ол қандай болады? 0-ден кіші болып қалады. Теріс сан шығады. Сондықтан бұл жерде бізде несі жоқ? Түбірі жоқ деп жазып қоямыз. Шешімі жоқ. Ал енді осы квадрат теңдеудің. Осы квадрат теңдеудің. Енді біз Вет теоремасы арқылы шығарылатын мысалдарын қарастырып көрейік. Так, Вет теоремасымен шығатынына бірінші мысалымыз бай болсын. Бізде x квадрат минус 11 x плюс 28 тең 0. Енді көріп тұрғанымыз, бұл жерде мен А-ның орнында ешқандай сан жазылмаған. Бұл жерде қандай сан бар? 1 деген сан бар, бірақ ол жазылмайды.
Енді бұл бізде келтірілген теңдеу, яғни осы жерінде бізде ешқандай сан жазылмаса, көрінбей тұрса деп айтайық. Онда біз оны виетпен шығаруымызға болады екен. Ал енді ол үшін оның бізде мынандай формуласы бар еді, міне. Екі түбірі болатын болса, x1, x2 деген. Ол екеуін көбейтетін болсақ, бірінші түбірін екінші түбіріне көбейтетін болса, онда бізде с-ның мәні шығу керек. С деп отырғанымыз, ол бізде 28. Сонда 28 шығу керек екен. Ал енді екінші түбірі ол x1 қосу x2, яғни екі түбірін бір-біріне қосқан кезде бізде минус b шығу керек. Ал бізде минус b, бізде минус 11. Оған алдындағы минусты қоятын болсақ, ол плюс 11 болып қалады екен. Енді біз ойланамыз. Қандай екі санды көбейткен кезде 28 шығады? Сол екі санды бір-біріне қосқан кезде 11 шығады. Ол үшін көбінесе мына көбейту арқылы екі санның көбейтіндісі 28-ді беретін. Осы жағдайларды анықтай салған дұрыс. Мысалы, 28 деген ол қандай-қандай сандардың көбейтіндісі? 1 мен 28, бірақ 1 мен 28 бір-біріне қосқан кезде ол 29 болып кетеді. 11 шықпайды. 2 мен 14-тің көбейтіндісі. Екеуін көбейтсек 28 шығады, бірақ екеуін бір-біріне қоссақ 16 шығады. 11-ден асып кетті. Тағы бір түбір. Қандай болуы мүмкін? 3-ге бөлінбейді, 4-ке бөлінеді. 4 пен 7-нің көбейтіндісі. Екеуін көбейтсек 28 шықты, иә? Яғни мынаны ғана 4-ті, мынаны ғана 7-ні қоятын болсақ, ол екеуі 28-ді береді. Ал енді екеуін бір-біріне қосатын болсақ, 4-ке 7-ні қосатын болсақ, 11 шығады. Міне шығып тұр. Я мында 4-ті қоямын, мында 7-ні қоямын. 7-ге 4-ті қосатын болсам 11. Сонда біз жауабын осылай көбейту арқылы берілген теңдеуінен анықтап алсақ оңайырақ болады. Бірінші түбірі 4, екінші түбірі неше болады? 7 болады екен. Ал енді келесі жағдайымыз осы квадрат теңдеулердің толымсыз квадрат теңдеу деп аталатын түрін қарастыратын боламыз. Қай кезде біз мынау квадраттық теңдеу, мынау бізде толық квадраттық теңдеу деп аталады. Қай кезде біз бұны толымсыз квадраттық теңдеу деп атаймыз, мына тұрған ax квадрат плюс bx плюс c деген теңдеуіміз тең нөл. Осы теңдеуімізде бізде мынадай бір екі жағдай орындалса. Бірінші жағдай b нөлге тең болып қалуы мүмкін. Ол кезде мына өрнек x те нөлге тең болады, мына жерде ешқандай сан болмайды. Сонда бізде мынандай бір теңдеу пайда болады. Толымсыз квадраттық теңдеу. Ax квадрат плюс c тең 0. Яғни ортадағы бір өрнек жойылып кетті. Бұндай теңдеулер толымсыз квадраттық теңдеу деп атайды. Немесе мына с 0-ге тең болып қалуы мүмкін. С тең 0-ге. B тең емес 0-ге бірақ. B 0-ге тең болмау керек мына екіншісінде. Біріншісінде с 0-ге тең болмау керек. Сонда қараймыз. Бұл жерде ax квадрат плюс bx плюс с деген жоқ болады, ол 0-ге тең болады. Сонда мынадай бір теңдеу шығады. Бұған мысалдар ретінде біріншісіне мысал қандай теңдеуді қарастыруымызға болады? 2 x квадрат плюс 8 дейік. Тең 0. Мына жерде қарайтын болсақ, мына 2 x плюс 3 x плюс 8 деген сияқты болу керек еді, толық квадрат теңдеу болатын болса. Сонда мына ортадағы бір x-іміз жойылып кетті, x-і бар өрнегіміз. Мына толымсыз квадраттық теңдеу. Бұны қалай шығарамыз енді? Бұл жерде мына 8-ді теңдіктің оң жағына өткіземіз. Сонда 2x квадрат тең минус 8. Енді қараймыз, осы жерде мынандай нәрсе. X квадрат тең, осын табу үшін минус 8-ді 2-ге бөлеміз, минус 4. Ал енді x-тің орнына қандай санды квадраттайтын болсақ, x-тің орнына қандай да бір санды қойып, оны квадраттайтын болсақ, минус 4 шығады дейді. Бұл теңдік дұрыс емес, өйткені кез келген санның квадраты ол теріс сан бола алмайды. Сондықтан мына жерде шешімі жоқ болады. Ал енді мынадай жағдай болуы мүмкін, иә? Оны қызылмен жазып қояйын мен. 2x квадрат минус 8 тең 0. Бұны да тура солай шығарамыз. Бұл да осы мына толымсыз квадраттық теңдеу түрінде жазылған. Сондықтан біз бұл жерде 8-ді теңдіктің оң жағына өткізетін болсақ, ол 2x квадрат ол теңдіктің оң жағына өткендіктен плюс 8 болып өтеді. Енді қараймыз, x квадрат тең 8-ді 2-ге бөлетін болсақ, бізде 4 шығады екен. Енді бізге сұрақ қояды, x-тің орнына қандай санды қойып, оны квадраттасақ 4 шығады. Әрине, x-тің орнына біз 2 санды қоя аламыз, ол бізде плюс 2-ні қоя аламыз, немесе
минус 2-ні қоямыз. Минус 2-ні қойсаң, ол бәрібір плюс 4 болады. Сонда осындай 2 түбірі бар деген сөз екен. Ал енді келесі екінші толымсыз квадраттық теңдеуімізге мысал келтірейік. Бұл жерде өте көп мысал келтіре беруге болады. Мысалы 3x квадрат плюс 6x тең 0. Қарап тұрсақ, мына 3x квадрат плюс 6x плюс 5 деген сияқты мынадай толық квадраттық теңдеуіміз бұл жерде мына сынның орнында тұратын сан жоқ. Бұл да толымсыз, иә, толық емес деген сөз ғой. Бұндайларды көбінесе былай шығаруға болмайды. Екеуінде де мысалы қарайтын болсақ, екеуінде де бізде не бар? X бар. Оларды мынау сияқты теңдіктің оң жағына өткізіп бөлу арқылы шығара алмаймыз. Бұл жерде біз не істейміз? Алдымен бұларды көбейткіштерге жіктеп аламыз. Ортақ көбейткішті жақшаны сыртына шығаруымыз керек. Екеуінде де мысалы 3 пен 6-да ортақ көбейткіш бұл 3. Енді мына жақта x квадрат бар, ал мында x бар. Ең кіші дәрежесін жақшаны сыртына шығарамыз. X жаптан соң жақшаның ішіне не қалады? Мына жерден 3 кетті. Сондықтан 3 жазбаймыз. Мына жерде x квадрат деген ол 2x-тің бір-біріне көбейтіндісі ғой. Соның біреуін біз жақшаны сыртына шығардық, онда жақшаның ішінде 1x-іміз қалып қояды. Плюс мынау 6 дегеніміз ол 2 көбейтілген 3 қой. Соның 3-ін біз шығарып тастадық, онда ішінде не қалады? 2 қалады, и мына x-ті де шығарып тастадық. Сондықтан міне осылай тең 0. Енді қараңдаршы, осы жерде қайтадан жақшаны ашқан кезде бастап көрінік шығатындай болу керек. Ал енді осылай жіктеп алдық, одан ары қарай не істей аламыз деген сұрақ қой. Бұл жерде екі санның көбейтіндісі қай кезде 0-ді береді, соны ойланайықшы. Мына екі санның бірінші сан деген бұл 3x-тен шығады, екінші санымыз мына жақшаның ішінен шығады. Осы екеуінің көбейтіндісі қай кезде 0-ге тең болады? Екеуінің біреуі 0-ге тең болғанда. Сондықтан біз екі теңдеу шығарамыз бұл жерде. Біріншісі 3x тең 0 деген бірінші теңдеу шығарамыз. Жеке-жеке 0-ге теңестіріп аламыз. Мына бірінші өрнек пен екінші өрнекті. Екінші өрнегіміз бізде жақшаның ішіндегі өрнек x плюс 2 тең 0 деп екі теңдеу шығарамыз. Мына жерде 0-ді 3-ке бөлеміз, сонда x тең 0. Ал мында x тең 2-ні теңдіктің оң жағына өткіземіз, минус 2. Сонда қараймыз, осы жерде екі түрлі жауап шықты. Біріншісі 0-ге тең болу керек екен x-іміз, немесе минус 2-ге тең болу керек екен. Орнына қойып көрсек те болады, бастапқы орнына. Мысалы 0-ді қойсақ, мына жерге 0-ді квадраттасаң 0, оны 3-ке қойсаң бәрібір 0. Ал мына жерге де 0-ді қоятын болсаң, 0-ді 6-ға көбейтсең 0. 0-ге 0-ді қоссаң, ол 0-ге тең болады. Ол дұрыс шақ болады. Ал минус 2-ні қоятын болсақ, минус 2-ні квадраттасақ, ол минус 4 болады. Плюс 4 болып келеді. Плюс 4. Плюс 4-ті мына 3-ке көбейтетін болсақ, бұл жерде 12 шығады. Ал мына 6 көбейту x дейді, x-тің орнына минус 2-ні қоятын болсақ, ол минус 12 болады. 12-ден 12-ні азайтсақ, ол да 0-ге тең болады. Сонда осы екі жағдайда теңдеудің түбірі бола алады екен. Келесі рационал алгебралық теңдеулердің ішінде үшінші дәрежелі теңдеулерді қарастыратын боламыз. Оған мысал ретінде бірден мысал ретінде қарастырып көрейік. Мынадай бір мысал берілсін. x куб минус 3x квадрат плюс x минус 3 тең 0. Көріп тұрғанымыз, ең үлкен дәрежесі 3-ке тең. Бұндай теңдеулерді қалай шығарамыз, иә? Көбінесе бұларды біз көбейткіштерге жіктеу арқылы шығарамыз. Көбейткіштерге жіктеу. Енді бұл жерде біз қалай көбейткіштерге жіктейміз? Бұл жерде топтау тәсілімен көбейткіштерге жіктейміз. Бұл жерде көріп тұрғанымызда екеуінде де 3 бар, екеуінде де x бар. Сол себепті мен мына екеуін бір-бірімен топтастырып алайын. Мына екеуін бір-бірімен топтастырып алайын. Мына алғашқы екеуінен ортақ көбейткіш бар. Сондықтан оны жақшаның сыртына шығарамыз. Екеуінде де ортақ көбейткіш, ол бізде екеуінде де x бар. Соның ең кіші дәрежесі x квадрат. X квадрат жақшаның сыртына шығарып жіберемін. Жақшаның ішіне не қалады? Мына жерде x өз-өзіне 3 рет көбейтіліп тұр. Соның екеуін жақшаның сыртына шығарып тастасам, біреуі қалды деген сөз. Ал мында бізде 3 қалады. X квадрат шығарып тастадық. Плюс мында бізде x плюс x минус 3 болып қала береді. Тең 0. Енді қараймыз, бұл жерде тағы да бізде көбейткіштерге жіктеледі. Өйткені мына өрнек пен мына өрнек бір-біріне қандай? Тең ғой. Сондықтан біз оны жақшаның сыртына шығарамыз. Міне, x минус 3-ті біз мына бір жақшаның сыртына шығарып тастадық. Онда жақшаның ішінде бізде мына жерден x минус 3 шықты, онда x квадрат қалады. Ал мында плюс, мына жерден біз осыны толық шығарып тастасақ, оның алдында бізде мына жерде 1 деген сан бар, көбейту арқылы жазылып тұрған. Сондықтан 1-ді қалдырамыз. Тең 0.
Енді жаңағы толымсыз квадраттық теңдеуді шығардық қой, сол сияқты. Қай кезде екі санның көбейтіншісі нөлге тең болады деген сұрақ қой. Мына мен мына екеуінің көбейтіншісі қай кезде нөлге тең болады? Ол үшін мына өрнек нөлге тең болу керек немесе мына өрнек нөлге тең болу керек. Сол екі жағдайды қарастырамыз. Бірінші жағдай x минус 3, бірінші жақша нөлге тең болу керек деп бөлек теңдеу құрастырамыз. Екінші жағдай x квадрат плюс 1 тең 0. Осы өрнек нөлге тең болу керек деп қарастырамыз. Біріншісі жай ғана сызықтық теңдеу. Ол үшін біз не істейміз? X тең минус 3-ті оң жаққа өткіземіз, плюс 3. Міне бізде бір түбір табылды. Екінші түбір мына теңдеуден табылады. Бұл жерде x квадрат тең 1-ді оң жаққа өткізетін болсақ, ол минус 1. Бұл жаңағы толымсыз квадраттық теңдеуге келеді. Бұл жерде b нөлге тең болып кеткен толымсыз квадрат теңдеуге келеді. Ал енді x нөліне қандай санды қойып квадраттасақ, ол минус 1-ге тең болады. Бұл жерде ешқандай санның квадраты теріс санға тең бола алмайды, сондықтан шешім жоқ. Сонда бір ғана түбірі бар екен. Жауап сонда бұл жерде бізде тең болады екен. Нешеге? 3-ге тең болады екен. Ал міне осы 3-ші дәрежелі теңдеуге тағы да бір мысал қарастырамыз. Бұл мына бірінші жағдайдан өзгеше. Ал бұл ол теңдеуден қандай айырмашылығы бар? Бұл жерде біз бірден көбейткіштерге жіктей алмаймыз. Қалай топтастырсақ та бізге көбейткіштерге жіктеуге оңай жіктеле салмайды. Өйткені мына жерде бізде 9 бар. Егер 9 болмағанда оны жіктеу оңайырақ болатын еді. Өйткені мына екеуінен x квадрат шығарып саймыз. Мына екеуін жақша қала салар едік. Сонда ол тура осы теңдеуге айналар еді. Бірақ бұл жерде олай келмейді. Қалай жіктесек те көбейткіштерге жіктелмейді. Қиын болады. Сондықтан біз оны қалай жіктейміз? Алдымен біз осы жердегі бос мүшені тауып аламыз. Бос мүше деп отырамыз, ол мынау бізде 5. Енді осы бір түбірін, бір осы теңдеудің, мысалы мына жерде бізде бір ғана түбір болды. Егер мына жерден шыққанда 3 түбірі болар еді. 3 түбірі, мына жерден бір сан шығатын еді, мына жерден 2 сан шығатын еді, сонымен 3 түбір болатын еді. Сол сияқты мына жерде де бізде бірнеше түбірлер бар. Соның бір түбірі мына 5-тің, минус 5-тің бөлгіштерінің бірі болып табылады екен. Енді осы минус 5-тің бөлгіштерін іздеп көрейікші. Минус 5-тің, жалпы 5-тің бөлгіштерін. Қандай сандар бар бөлгіштерінде? 5 бізде бөлінеді неге? Плюс минус 1-ге бөлінеді. Және 5 деген жай сан ғой, өзіне ғана бөлінеді. Плюс минус 5-ке бөлінеді. Осы 4-теуінің біреуі болады шешімі. X тең 1 болуы мүмкін, X тең минус 1 болуы мүмкін, X тең плюс 5 болуы мүмкін, X тең минус 5 болуы мүмкін. Енді оны қалай тексереміз? Ол үшін мысал ретінде біз мына жерден плюс 1-ді алайық та, X-ның орнына қояйық. X-ның орнына 1-ді қоямын. 1-ді кубтаймын, азайтамын, 5 көбейтілген, X-ның орнына 1-ді қоямын. Оны квадраттаймын, плюс 9 көбейтілген, X-ның орнына 1-ді қоямын, азайтылған 5. Тең 0. Яғни мына теңдіктің сол жағынан 0 шықса, онда ол түбірі деген сөз. Енді қараймыз. 1-дің кубы 1. 1-ді квадраттаймыз. 1, 1-ді минус 5-ке өтеміз. Минус 5, плюс 9, минус 5. Енді қараймыз. 9-ға 1-ді қосамыз. 10, минус 5, минус 5 ол минус 10-ды береді. Сонда бұл жерде тең 0 шығады. Яғни 0 тең 0 болды ғой. Ондай жағдайда бізде 1 түбірі, 1 түбірі. Мына жерде мына түбірі екен. X тең плюс 1. Енді қалған түбірін қалай табамыз? Ол үшін біз бұны осы өрнекті пайдалана отырып көбейткіштерге жіктеп аламыз, бастапқы теңдеуді. Ал енді оны қалай көбейткіштерге жіктейміз? Ол үшін бастапқы теңдеудің сол жақ бөлігін толық жазып аламын. X куб азайтылған 5x квадрат плюс 9x минус 5. Енді осыны мен мына өрнекке бөлемін. Мына өрнектегі 1-ді сол жақ өткізсем, x минус 1 тең 0 деген өрнек шығады. Сондықтан мына өрнекке мен бөлемін. X минус 1-ге. Ең бірінші санымыз ол X куб екен. Енді мына жерде қандай саннан берсек X куб болады. Қандай өрнектен берсек X квадраттан берсек. X квадратты X-ге көйтетін болсақ X куб болады. X квадратты минус 1-ге көйтетін болсақ минус X квадрат болады. Енді осылар бір-бірінен біртіндеп азайта береміз. X куб пен X куб жойылады. Минус 5x квадрат минус минус x квадрат. Минус минус плюсті береді. Сонда минус 4x квадрат шығады. Плюс енді мына 9x түсіреміз. 9x. Енді мына жердегі 4x квадрат минус 4x квадрат шығу үшін мен минус 4x-тен беруім керек. 4x-ті x-ге бөлетін болсақ минус
4х квадрат болады. Минус 4х-ті минус 1-ге көйтсем, плюс 4х болады. Енді бұларды бір-біріне істейміз, азайтамыз. Сонда мына екеуі бір-бірімен жойылып кетеді. Ал мында 9х-тен 4х-ті азайтатын болсақ, бізде 5х қалады. Енді мына минус 5-ті түсіреміз. Енді нешеден береміз бұл жерде? Минус, жоқ, плюс 5-тен берсек, 5-ті х-ке көйтсек, 5х болады. 5 минус 1-ге өтсек, минус 5 болады. Екеуін азайтатын болсақ, 0 шығады екен. Енді бұл не үшін керек? Мысал ретінде қараңыз, 12-ні біз бөлеміз нешеге? 4-ке. Сол кезде неше шығады? 3 шығады. Ал 12 шығу үшін біз не істеуіміз керек? Мына екеуін көбейтуіміз керек. 4-ке 3-ті көбейтсек, ол 12-ке тең болады. Сол сияқты біз мына екеуін көбейтіп, мына теңдіктің орнына біз сол екеуін көбейтіндісін ала саламыз. Сонда бізде теңдеу былай болар еді, қараңыз. Біріншіміз бізде x минус 1 көбейту, мына x минус 1 бірінші түбірден шықты ғой. Екіншісі мына бір квадраттық теңдеудің ішінде жатады. X квадрат минус 4x плюс 5 тең 0 деп аламыз. Міне сонда біз мына өрнекті осылайша көбейткіштерге жіктедік. Ары қарай осы жерде бізде біріншісі түсінікте мынаны 0-ге теңестіреміз. Сонда x тең ол жерден 1 шығады. Екінші теңдеуіміз біздің мына квадраттық теңдеудің ішіне жатады. X квадрат минус 4x плюс 5 деген. Тең 0. Бұл жерде дискриминант арқылы шығаратын болсақ, b квадрат ол 16 минус 4 көбейтілген a ол 1-ге тең, c 5-ге тең. Мына жерде 16-дан азайтамыз 20-ны. Бұл бізде не болады? 0-ден кіші болады. Терс сан. Сондықтан бұл жерде шешім жоқ деп қоямыз. Сонда бұл жерде де жауап бізде бір ғана түбір болады деген x тең 1. Ал енді келесі теңдеудің түрі b квадрат теңдеу деп аталады. Бұл 4-ші дәрежелі теңдеу, яғни ең үлкен дәрежесі x-тің 4-ке тең болады. Оған мысал ретінде мынадай бір мысалды қарастырсақ болады. Ең бірінші мына x-тің 4 дәрежесі қосылған 12x квадрат тең 16 азайтылған 3x квадрат. Мен b квадрат теңдеуге келтіруге болады. Енді бұл жерде b квадрат теңдеуде қандай? Оны қалай ажыратамыз, b квадрат теңдеуді? Жалпы қараймыз, 4 дәрежелі теңдеу біреу ғой бізде. X-тің 4 дәрежелі. Енді қараймыз, ар жақ қарай біз дәрежелер бірдейлерді біріктіреміз. Мына екеуінің дәрежелері бірдей x-тердің, сондықтан 3x-ті минус 3x сол жаққа түссем плюс 3x болып өтеді де, ол 12-ге 3-ті қосатын болсақ 15x квадрат болады. Мына 16-ны өткізетін болсақ минус 16 тең 0. Мінекей көріп тұрғанымызда x-тің 4 дәрежесі тек қана жұп дәрежелі x-тер ғана қалады, x-тің 3 дәрежесі жоқ, x-тің 1 дәрежесі жоқ. Бұндай теңдеулерді қалай шығарамыз? Бұл жерде біз айнымалы енгіземіз. Қандай айнымалы енгіземіз? Мына x-тің квадратын біз не деп алайық? T деп алайық. Солай емес пе? Сонда былай болады, мына x-тің 4 дәрежесін біз x-тің квадраты арқылы қалай жазамыз? X квадраттың квадраты дей аламыз ғой. Қосу, мына 15x квадрат тұра берсін, 15x квадрат. Азайтылған 16 тең 0. Енді қараймыз. Мына жақшаның ішінде x квадратын орнына t-ны қоятын болсам, ол жақшаның сыртындағы квадратпен t квадрат болады. Плюс 15, мында бізде x квадрат. X квадраттың орнына мен нені қоямын? Мына t-ны қоюым керек. Сонда 15t азайтылған 16 тең 0. Мынау бізде жай ғана толық квадраттық теңдеу шықты. Енді осының біз түбірлерін тауып аламыз. T-ның түбірлерін табамыз бұл жерде. Дискриминант арқылы есептейтін болсақ, дискриминант 15-тің квадраты 225 азайтылған 4 көбейтілген мынау a-ның мәні 1-ге тең, c-ның мәні минус 16-ға тең, минус 16 дейміз. Тең қанша болатын есептегенде 225 плюс 64 болады. Сонда бізде енді қосатын болсақ, бұл жерде 289 шығады екен.
289 деген 17-нің квадраты. Сондықтан мына жерде бізде 289 деген оң сан болғандықтан екі түбірі болады. Т1 және Т2 деген екі түбірі болады. Енді қараймыз. Бұл жерде B-ны аламыз. B бізде плюс 15 болса, біз оны минус 15 деп аламыз. Плюс минус түбір асты дискриминант. Дискриминанттан бізде 17 шықты. Бөлінген 2A. А бізде 1-ге тең болғандықтан мұнда жай ғана 2 болады. Енді есептейміз, қараймыз. Бірінші плюспен алатын болса, минус 15 плюс 17. Одан плюс 2 шығады, плюс 2-ні 2-ге бөлсек бізде 1 шығады екен. Екінші түбірі минус 15 минус 17 ол минус 32-ні береді. Минус 32-ні 2-ге бөлетін болсақ минус 16 шықты. Осымен шешімі шықты деп айта алмаймын, өйткені бізде бастапқы берілген теңдеу x-пен берілген. Сондықтан біз x-ті табуымыз керек. Ол үшін мына 1-ді біз ненің орнына қоямыз? Мындағы t-ның орнына апарып қоюымыз керек. Сонда бір теңдеу пайда болады. Бірінші теңдеуіміз былай болады екен. X квадрат тең t деп тұрғы. T бізде нешеге тең болды? 1-ге тең болды. Бұл жерден бізде x-тің орнына қандай санды қойсақ 1 шығады. Плюс минус 1-ді қойсақ. Өйткені квадрат қой. Минус 1-ді квадраттасаң плюс 1 шығады. Екінші теңдеуіміз қайтадан осы минус 16-ны біз не істейміз? Мына x квадрат тең t деген жердегі t-ның орнына қоюымыз керек. Сонда бізде x квадрат тең минус 16. Ал бұл жерде бізде қалай болады? Шешімі жоқ. Неге? Өйткені x орнына қандай санды қойсаң да оны квадраттасаң минус 16-ға тең бола алмайды. Теріс сан тең бола алмайды. Тағы да бір мысал қарастырып көрейік. 2x-тің 4 дәрежесі минус 52x квадрат плюс 25. А 25 емес, 50 екен. Кешіріңдер. Так, 50 дейік, тең 0. Бұл да b квадраттық теңдеу. Неге? Өйткені x-тің 4 дәрежесі тұр, x-тің квадраты тұр. Арғарай бос мүше тұр, x-тің 3 дәрежесі, 1 дәрежесі деген жоқ қой. Бұл жерде барлық коэффициенттеріне қарайтын болсақ, мына x-тің 4 дәрежесінің алдындағы коэффициент 2-ге тең. Мынау 52 ол 2-ге бөлінеді, 52-ге бөлінеді. Сондықтан барлығын 2-ге не істеп жібереміз? Өзімізге оңайырақ болу үшін 2-ге бөліп жіберейік. Сонда x-тің 4 дәрежесі азайтылған 52-ні 2-ге бөлетін болсақ, 26x-тің квадраты плюс 50-ді 2-ге бөлеміз, 25 тең 0-ді 2-ге бөлсең 0 болып қала береді. Енді ары қарай тура жаңағыдай айнымалы енгізіп аламыз. X-тің квадратын біз t деп белгілеп алсақ, мына x-тің 4 дәрежесіне t-ны қоятын болсақ, ол t-ның несі болады? Квадраты болады. Азайтылған 26 t қосылған 25 тең 0. Енді бұл жерде дискриминант арқылы есептейміз. 26-ның квадратын есептеу керек. 26-ның квадраты бізде нешеге тең болушы еді? Так. 676 а тең. Азайту 4 көбейтілген а. А бізде 1-ге тең. Және с бар. С бізде плюс 25-ге тең. Енді 25-ті 4-ге көбейтсек 100-676-дан азайтпайтын болсақ 576-ға тең болады екен. Енді ...576 деген ол бізде 24-тің квадраты екен. Енді осы жерден t1 мен t2, екі түбір болады. Неге? Өйткен дискриминант оң санға тең болды. Минус 26 деп тұр екен. Біз мына минус 26-ны плюс 26 деп аламыз. Плюс минус дискриминант түбірдің астынан шығарамыз. 576-тың түбірдің астынан шығарсақ 24. Бөлінген 2a. A бізде 1-ге тең болғандықтан жай ғана 2 болады. Ал енді плюсмен алатын болсақ, 26-ға 24-ті қосатын болсақ, 50-ді 2-ге бөлетін болсақ 25. Ал 26-дан 24-ті азайтатын болсақ, бізде 2 шығады, 2-ні 2-ге бөлетін болсақ 1 шығады. Енді біз t-ның мәндерін таптық. Енді бізге x-тің мәндерін табу үшін мына 25-ті t-ның орнына қоямыз. Сонда бірінші теңдеу пайда болады. X квадрат тең 25 деген. Екінші теңдеуіміз мына 1-ді апарып осы t-ның орнына не істейміз? Қоямыз. Ал мына t-ның орнына 1-ді қоямыз. Сонда x квадрат тең 1 деген
2 теңдеу пайда болады. Мына жерден түсінікті x норма қандай санды қойсақ, ол квадраттасақ 25 шығады. Әрине x норма плюс-минус 5-ті қойсақ шығады. Ал мында x тең плюс-минус 1. Сонда мына жерде бізде көріп тұрғанымыздай 4 түбірі бар екен. Жауабы жазып қояйық. Минус 5, минус 1, 1 және 5 деген осындай 4 түбірі бар екен. Келесі рационал алгебралық теңдеулердің ішінде бөлшек рационал теңдеу. Бұның жаңағы біз көрсеткен екінші мысалдардан айырмашылығы, бұл жерде бөлшектің бөлімінде бізде не бар? Айнымалылар кездесіп жатыр. Бұл жерде де тура сол жолмен шығарамыз, тек қана бір ғана нәрсе, бөлшектің бөлімі 0-ге тең болып қалатын түбірлерді біз соңында алып тастауымыз керек. Яғни анықталу облысына жатпайтын түбірлерді шешімнен шығарып тастаймыз. Енді бұл теңдеуді қалай шығарамыз? Жаңа екінші мысалда біз қалай шығарып едік, иә? Барлығын бірден ортақ бөлімін таптық, сол ортақ бөліміне көбейтіп жібердік. Бұл жерде де тура солай жасаймыз. Бірақ мына жерде көп оқушылар қателесетін. Қателескенде қиналады. Ортақ бөлімін табуға. Ол үшін біз не істеуіміз керек? Алдымен мына бөліміндегі өрнектерді барынша көбейткіштерге жіктеп жазу керек. Ортақ көбейткіш ақшаны сыртына шығару керек. Қысқаша көбейту формуласы болса, барынша ашып жазу керек. Мысал ретінде мына бірінші бөлшектің бөлімін мен мына формула бойынша жіктеп жазамын. 7-ші сыныпта өткен а квадрат минус б квадрат тең. Ол бізде а плюс б, а минус б-ны беруші еді. Солай ма? Яғни бізде а x квадрат деп тұр, мына x квадрат минус 4 деп тұр. 4 дегеніміз ол 2-нің квадраты. Сонда бізде былай болады. X плюс 2, x минус 2 деп. Осы түрде жіктеп жазып алам. X плюс 2 және x минус 2 деп жазып алайын. Ашып жазылды. Одан артық жіктеп жаза алмаймыз бұны. Плюс екінші өрнектің бөліміне мен ештеңе жасай алмаймын. Өйткені ол қала береді солай. X минус 2. Ол ортақ көбейткіш шықпайды ешқандай. Ешқандай формуланы да бермейді ол. Тең екінші бөлшекте бізде ортақ бөлімінде ортақ көбейткіш бар. Екеуіне де ортақ көбейткіш, мына 2 қосынды. Ол x. X-ті жақшаның сыртына шығаратын болсам, бірінші өрнекте мына осында x квадрат. Ол жерден 1x жақшаның ішіне қалады. 2x-тен x шығып кетті, 2-сі қалады. Плюс 2. Алымында 1-ді көшіріп жазамын. Енді бұлардың ең кіші ортақ бөлімі қандай сан болады? Соны тауға қайсысы болады? Біріншіден. Бірдейлердің астын сызып шығайыншы. Мұнда бізде мынау бар екен. Және мынау бар екен. Екеуі бірдей. Және екі сызықпен сызып шығайын. X минус 2 бар. Мұнда да X минус 2 бар. Және үшінші сызық бізде ол не? X өзгеше. Өзгеше болған осыларды аламыз. Енді бір сызықпен сызылған ол бізде X плюс 2 еді. Осын аламын. Ол нешеу болса да, бәрібір мен біреуін ғана аламын. Мына жерде x плюс 2 бар, мұнда да x плюс 2 бар. Бір рет сызылып тұрмас, ол біреуін ғана аламын. Енді қараймыз, мұнда x минус 2 бар, мұнда да x минус 2 бар. Олардың асты бір екі сызықпен сызылған, сол мен біреуін ғана аламын. Ол жерде x минус 2. Көбейтілген, енді мына жерде бізде не бар? Үш сызықпен сызылған бір ғана x бар. Міне, бізде мынау ең кіші ортақ еселігі болып табылады екен барлығына. Енді қараймыз. Осы жерде барлығын осыған көбейтіп, әр қайсысын мына бөлікті де осыған көбейтіп, бөлімінен құтылып кетемін. Бірақ бізде анықталу облысы деген нәрсе бар. Мына бөлшектің бөлімі 0-ге тең болып қалмау керек. Мынаның бөлімі 0-ге тең болып қалмау керек. Мынаның бөлімі 0-ге тең болып қалмау керек. Бөлшектерде ең несі? Сол бөлімі 0-ге тең болып қалмау керек. Ескеретін жағдай. Анықталу облысы неге? Бірінші тауып алайық осыны. Мына x минус 4 тең болмау керек 0-ге. X квадрат минус 4 тең емес 0-ге. Ал x квадрат сонда тең емес. Мына 4-ті минус 4-ті оң жаққа түссек плюс 4. X квадраттың орнына қандай санды қойсақ 4-ке тең болып қалады. Плюс минус 2-ні. Сондықтан x тең болмау керек. Неге? Плюс минус 2-ге. Осындай түбірлер шықса біз алып тастаймыз шешімнен. Екінші бөлшектің бөлімінде x минус 2 тұр. X минус 2 тең болмау керек. Неге? 0-ге. Енді бұл жерде x-тің минус 2-сін оң жаққа өткізетін болсақ, ол плюс 2 болып өтеді. Яғни плюс 2-ке тең болмау керек. Ол бізде мына жерде қайталанып қойды. Сондықтан ол қала берсін.
Ал екінші, үшінші бөлшектің бөлімін қарайтын болсақ, бұл жерде x квадрат минус 2x тең болмау керек 0-ге. Бұл да 0-ге тең болмау керек. Бұл жерде x жақшаның сыртына шығарамыз. Толымсыз квадраттық теңдеу ғой бұл. Жақшаның ішінде x минус 2 тең емес 0-ге деп қалады. Сонда мына жерде x тең болмау керек. Бөлік шығарамын. Екінші жақшаны біз онда 0-ге тең болмау керек деп бөлік шығарып аламыз. Сонда бұл жерде x тең болмау керек. Неге? 2-ге. Сонда қараймыз. X-іміз мында бізде плюс 2 екен, мына жерде плюс, мына жерде плюс, онда мына жерде де плюс, мынау минус болады. Сонда міне плюс 2 минус 2-ге тең болу керек. Ол мына жерде қайталанып қойды. Сонда шешімінде біз жазып қоямыз x тең емес плюс минус 2-ге дейміз. Осы мәндер шықпау керек. Және қайталанбайтын x тең емес неге? X тең емес 0-ге деп қоямыз. Осы нәрселер шықпау керек. Мынау бізде анықталуы болсын. Осыларға тең болмаса болды. Қалған кез келген түбір болса болады деп саламыз. Енді барлығын мен мына ең кіші ортақ еселігіне көбейтіп шығам түбірдегі. Ой, бөлшектің әрқайсысын. Сонда қараймыз. Мына жерге көбейту арқылы сыймайды. Сосын жазбай қояйын. Мына x плюс 2 мен мына x плюс 2 жойылады. X минус 2 мен x минус 2 жойылады да не қалады? X қалады. Сонда мына жерде x деген көрінек қалады. Ол 2-ге көбейтіледі. Сонда 2 x. Мына жерге x деп толықтауыш көбейткішін жазып қоя салайыншы. Ал енді мен мына бөлшекті осы өрнекке толық көбейтетін болсам, онда мына x минус 2 мен x минус 2 жойылады. Сонда бізде не қалады? X қалды, мына x қалды. Және x плюс 2 қалады екен. X плюс 2. Ал мына жерде не қалады? X бізде мына жақта бар. X плюс 2 бар. X минус 2 жоқ. Сондықтан мына жерге x минус 2 деймін. Енді осыларды тек алымына ғана көбейтіп жазамын. Плюс мына 3x-ті 3-ті мына x-ге көбейте саламын. Екеуіне де көбейтпеймін. 3x деймін де жақшаның ішінде x плюс 2 деп қалдыра беремін. Тең мына жерде 1-ді x минус 2-ге көбейтсең бәрібір сол x минус 2 болып қала береді. Ары қарай қараймыз. Мына жақта 2x плюс 3x-ті x-ге көбейтетін болсақ 3x квадрат плюс 3x-ті 2-ге көбейтетін болсам 6x тең x минус 2. Мына жерде 3x квадратты бірінші жазып алайын дәрежесі үлкен. Мына 2x-ке 6x-ті қосатын болсақ 8x, ал мына x-ті тең сол жағына өткізетін болсам азайту болып келеді де, ол сонда плюс 7x қалады. Және мына 2-ні теңдіктің сол жағына өткізетін болсам плюс 2 болады, тең 0. Мына жерде бізде квадраттық теңдеу шықты. Ал енді осы квадраттық теңдеуді дискриминант арқылы шығарып көрейік. Дискриминант тең 7 квадрат 49 минус 4 көбейтілген 3 көбейтілген 2 дейміз. Екеуін көбейтетін болсақ 6, 6-ын 4-ке көбейтетін болсам 24. Сонда 49-дан 24-ті азайтатын болсақ 25 шығады екен. Ал енді онда 2 түбірі бар деген сөз x1, x2-ні тауып көрейік. Минус b бізде плюс 7 болса ол минус 7 болады. Плюс минус дискриминант түбірден шығарамыз, ол 5 болып шығады. 2a дейді. 2, 2-ні 3-ге көбейтеміз, сонда 6. Сонда 2 түбірі болады екен. Бірінші түбірі қараймыз. Плюс 5 талатын болса, минус 7 плюс 5 ол минус 2-ні береді. Минус 2 алымында бөлімінде 6, олар қысқарады да минус 3-тен 1 болады. Ал минус 7 минус 5 талатын болса, алымында минус 12, бөлімінде 6, ол минус 2-ні береді. Сонда осында екі түбір шықты. Енді бізге мынандай нәрсе орындалмау керек дейді, иә. Осы түбірлерді біз бөлшектің бөліміне апарып қойған кезде бөлімі 0 болып қалмау керек. Ол үшін біз анықтау облысын таптық. Қандай сандар болмау керек бөліміне? Мысалы 2-ні қойсақ, иә. Мына жерге 2-ні қойсақ, 2-ден 2-ні азайтсаң 0 болып қалады. Ал мында 0-ді қойсаң, x-тің түбірі 0 болса, мына жерде 0, 0-дің квадраты 0, одан 4 азайтсаң минус 4 болып қала береді. Ал мына жерде 0 қойсаң минус 2 болады. Ал мында 0 болып қалса, 0 квадрат 0-ді 2-ге көбейтіп, оларды қоссаң бәрібір 0 болады. Сондықтан түбірі 0-ге тең болмау керек. Және минус 2-ге де тең болмау керек. Өйткені мында минус 2-ні қойып квадраттасақ, плюс 4, 4-тен 4 азайтсақ 0 болып қалады. Сондықтан мына жерде мынау плюс 2 минус 2 шешімі бола алмайды. Бұл бөгде түбір деп аталады. Бөгде түбір. Сонда жауабы бір ғана жауап болады екен. Ол минус 3-тен 1.
Келесі бөлшек рационал теңдеулерімізге мынадай екінші мысалды қарастырып көрейік. Бұл жерде де шығару тәсілі тура солай. Ең алдымен бөлшектің бөлімі 0-ге тең болып қалатын жағдайларды қарастырып көрейік. Қандай жағдайда 0-ге тең болып қалады? Яғни анықталу облысын тауып алайық. Ол үшін мына x квадрат минус 1 тең болмау керек, неге 0-ге? Яғни x тең болмау керек, онда неге плюс минус 1-ге? Екені плюс минус 1-ді қойып квадратты, одан бір дәрежеден 0 болып қалады. Сондықтан тең болмау керек плюс минус 1-ге. Ал мына x квадрат плюс x плюс 1-іміз, ол так, дискриминант арқылы шығарып көретін болсақ, 1, 2, теріс сан шығып қалады. Яғни бұл не деген сөз? Мынау әрқашанда оң сан болады. Оны қалай білуге болады? Мына x квадрат плюс x плюс 1 деген санымыз тең 0. Тең емес 0-ге. Жарайды, 0 деп теңдеу ретінде қарастырайықшы. Или 0-ге тең емес, осын жалғастырайық өрнек ретінде. Қысқаша көбейту формуласы бойынша келтіретін болсақ, қалай болады? Бұл бізде мына x плюс 0,5-тің квадраты десек, x квадрат жақшаны ашатын болсақ, қайтадан бастапқы өрнек шығатындай болу керек қой. Жақшаны ашатын болсақ, a квадрат x квадрат шықты. Одан кейін міне осыны ашып көрейік та, міне x квадрат плюс 2 еселенген a b еді, a деп отырғанымыз x, b деп отырғанымыз 0,5. Және плюс 0,5-тің квадраты бар. 0,5-тің квадраты ол бізде 0,25 болады екен. Енді қарайықшы, осыны ашып ықшамдайтын болсақ, мына x квадрат, мына жерде 2-ні 0,5-ге көбейтетін болсақ, 0,15-ге ол 1 болады да, сонда x-ні өзі қалады. Міне шықты ма x-іміз? Шықты. Және плюс не қалды? 0,125 қалды ғой. Ал 0,125 деген ол 1-ге тең емес. Ал 1-ге тең болу үшін сонда біз қосуымыз керек 0,175-ті. Вот сонда біз мына жерге 0,175-ті қосатын болсақ. Енді мына өрнекке қарайтын болсақ, мына өрнекке қарайтын болсақ, x-тің орнына қандай санды қойсаң да, мына өрнектің мәні ешқашан теріс болмайды деген сөз ғой бұл. Өйткені x-тің орнына мысалы минус 1-ді қойсаң, ол бәрібір ол квадратталады 0,5-пен. 0 шыққан күннің өзінде, мына жерде мысалы минус 0,5 болса, плюс 0,5-пен ол 0 болады, 0-дің квадраты 0, бәрібір ол 0,75 шығады деген сөз. Сондықтан бұны қарастырмаймыз, ол әрқашан оң сан болады екен. Ал енді келесі үшінші мынаның несін қарастырамыз. X куб минус 1 тең болмау керек, неге? 0-ге. Бұл жерден X куб тең болмау керек плюс 1-ге дейді. X куб қай кезде плюс 1-ге тең болады? X тең болады 1-ге тең болып қалған кезде. 1-ге тең болса ол 1-ді қойсақ, кубтасақ ол 1 болады. Сондықтан 1-ге тең болмау керек екен. Өйткені 1-ді қоясың, 1-дің кубы 1, 1-ден 1-ді азайтсаң 0 болып қалады. Басқа ешқандай жағдай жоқ. Сонда анықталу облысы мынау ғана болып тұр ғой. X тең емес плюс минус 1-ге. Өйткені мына жерде плюс 1 бар, ол мынада да бар, минус 1 де бар. Енді қалған жағдай керек емес екен. Осы плюс минус 1-ге тең болып қалмау керек екен. Енді бұлардың ортақ бөлімін тауып алайық. Ол дегеніміз ең кіші ортақ еселігін табу ғой бөлімінің. Ол қандай сандар болатынын табу үшін біз не істейміз? Алдымен мыналардың бөліміндегі өрнектерді барынша ықшамдап жазып аламыз. Формулалар болса формулаларды ашып жазамыз. Мысал ретінде мында 30, мына бөлімінде біз a квадрат минус b квадрат формуласы бойынша a ой x плюс 1 x минус 1 өрнегі бойынша жүктеледі. X плюс 1 x минус 1 деп жүктеледі. Қысқаша көбейту формуласы бойынша минус мына екінші бөлшектің бөлімі ешқандай қысқаша көбейту формуласына келмейді. Сондықтан x квадрат плюс x плюс 1 деп қалдырамыз. Ал мында 13 тең. Ал мына екінші өрнегіміз, ой, үшінші өрнегіміз, бұл қысқаша көбейту формуласы. Ал мен көшіріп жазамын, 18x, я 7 қосылған 18x. Бөлімінде мына қысқаша көбейту формуласы қандай еді? Ол бізде a куб минус b куб. Ол бізде a минус b жақшаның ішінде a квадрат плюс AB, екі өрнектің көбейтіндісі, плюс B квадрат. Осы бойынша жіктеп жазамыз. Сонда қараймыз.
Бұл жерде а деп отырғанымыз бізде x, b деп отырғанымыз ол 1-дің кубы, ана кубы бар деген сөз ғой, мына жерде 1-дің кубы бәрібір 1-ді береді деген сөз. Сондықтан біз жазамыз x минус 1, жақшаның ішінде x квадрат плюс 2-ін көбейтеміз. 1-ді x-ге өтсең ол x болады, плюс 1-дің квадраты. Ол 1. Енді осы жерде ұқсастарын тауып аламыз. Барынша ашып жаздық. Міне x плюс 1 деген. Бірақ рет сызамыз. Өйткені басқа еш жерде x плюс 1 жоқ. Ал x минус 1 деген екі рет сызамын, ол мына жерде екі жерде кездеседі. Ал мынау x квадрат плюс x плюс 1, яғни үшіншінің қосындысы түрінде берілген өрнекті біз үш рет сызып қояйық. Сонда ортақ бөлімі қалай болады? Мына бір сызықпен сызылғанды көшіріп жазамын, екі сызықпен сызылғанды көшіріп жазамын, және үш сызықпен сызылғанды көшіріп бір-біріне көбейту арқылы жазуым керек. Біріншісі x плюс 1. Көбейту. Екінші, екі сызықпен сызылғандар бар бізде x минус 1. Бірақ рет көшіріп жазамын. Қанша рет кездессе де. Көбейту үш сызықпен сызылған бізде ол x квадрат плюс x плюс 1. Мынау бізде ортақ бөлімі болып табылады. Енді осыны біз әр қайсысына жеке-жеке көбейтеміз. Мынаған және мынаған да көбейтуіміз керек болады. Және мынаған да көбейтуіміз керек болады. Ал енді біріншісіне көбейтетін болсақ, біріншісінде бөлімінде қараймыз. X плюс 1 бар, X минус 1 бар, сонда бізге жеткіліксіз мынау ғана. Соны біз толықтауыш көбейткіш ретінде 30-дың үстіне көшіріп жазып қоя саламыз. Так, қалай болады ол бізде? X квадрат плюс X плюс 1. Ал мына екінші үшін бізде тек мынау ғана кездеседі. Ал мына бір сызықпен екі сызықпен сызылған өрнектер кездеспейді. Сондықтан мен оны осының төбесіне көшіріп жазамын. X плюс 1 көбейтілген x минус 1. Ал үшінші бөлшектің бөлімінде жеткіліксіз қараймыз, мынау бар, x минус 1 бар, сонда x плюс 1 ғана жеткіліксіз екен бізде. Сондықтан мына жоғары жағына x плюс 1-ді жазамын. X плюс 1. Ал енді көбейтетін болсам, бөлімін жазбаймын, өйткені бөліміндегілер осылар қысқарып кетеді ғой, дұрыс па? Мына x плюс 1 мен x минус 1, мына x плюс 1 мен x минус 1 қысқарады, мынау алымына көбейтіліп кетеді. Сонда 30-ды мынаған көбейтуіміз керек. 30-ды жақшаның ішінде көбейтемін x квадрат плюс x плюс 1-ге. Азайту, мына 13-ті көбейтемін мына x квадрат x плюс 1 x минус 1-ге. Ол дегеніміз x квадрат минус 1-дің квадраты ғой. Қысқаша көбейту формуласы бойынша жинақтап жазсақ. Енді келесі, мына 7 қосылған 18x-ті мен жақшаның аламын. Екі өрнек болғандықтан көбейтемін. Мына жақта да екі өрнек. Ондықтан 10-ты жақшаның ішіне аламын x плюс 1 деп. Енді жақшаларды ашып шығу керек. Мұнда бізде 30x квадрат, 30-ды x квадратқа көйтсек, плюс 30x плюс 30 азайтылған 13x квадрат плюс болып кетеді, мына минус пен минус, плюс 13 тең. Енді мына жақта көбейтуіміз керек. 7-ні x-ге көбейтеміз, 7x болады. 7-ні плюс 1-ге көбейтемін, плюс 1 болады. Енді 18-ді мына екеуіне көбейтемін. 18x-ті x-ге көбейтетін болсақ, плюс 18 x квадрат болады. 18x-ті 1-ге көбейтсек, плюс 18 болып 18x болып қалады. Енді ұқсас мүшелерді біріктіреміз. Мұнда 30x, мұнда 13x квадрат, мұнда 18x квадрат. Мына 30x квадраттан 13x квадратты азайтып тастайтын болсақ, бізде қанша қалады? 17 болады. 17 x квадрат қалады. Және мына 18x квадрат теңдіктің сол жағын өткізсек, минус 18x квадрат болады. Сонда 17x квадраттан 18x квадратты азайтып жазсақ, минус x квадрат қалады екен. Енді x-і бар өрнектер 30x, мұнда 7x, мұнда 18x. Мына 18x пен 7x-ті қосып алатын болсақ, 15x, ол сол жаққа өткізсе, минус 15x болады да, 30x-тен азайтсақ, плюс 15x болып қалады. Ал енді мына бос мүшелерді қарастырайық. 30-ға 13-ті қосамыз, 43. Және мына 1-ді одан азайтып тастаймыз, 42. Плюс 42 дейміз. Тең 0. Ол квадраттық теңдеу. Барлығын минус 1-ге көбейтіп жібере салайық. Сонда бізде x квадрат плюс 15, а жоқ, минус 15. Минус 15x минус 42 тең 0 болады. Дискриминант табамыз. 15-тің квадраты 225. Азайтылған
4 көбейтілген минус 42 дейміз. Ал енді есептейік. Мына жерде бізде 225 болады ғой. Ал мына минус пен минус көбейтіліп бізге плюсты береді. Екеуін көбейтетін болсақ 168 болады. Енді оларды бір-біріне не істейміз? Қосуымыз керек. 225-ке қосамыз 168-ді. Сонда так, 393 шыға деген. Так, менде мына жерде кішкене қателіктер болып қапты. Қандай? Мына жерде біз көбейткен кезде мен плюс 1 деп жердім. Так, 7-ні 1-ге көбейткен кезде плюс 7 болу керек екен. Сонда бізде минус x квадрат. X-терді біріктірген кезде де бізде так, плюс 5x болады екен. Плюс 36 болады. Сандарды біріктіретін болсақ тең 0. Енді есептейтін болсақ дискриминантпен 25 азайтылған 4 көбейтілген 36 дейміз. Көбейтілген а-ның мәні минус 1 ғой. Сондықтан бұл жерде минус 1-ді жазамыз. Өйткені таңбаны өзгертеді ол. Сонда 25 плюс 36-ны 4-ке көбейтуіміз керек. Так, 120 оған 24-ті қосатын болсақ 144. Бұл бізде 169-ді береді екен. Енді 2 түбірі болады. Сонда x1, x2 түбірімізді табатын болсақ, мында минус 5 плюс минус 169 деген 13-тің квадраты. Және 2a еді. А бізде минус 1, сондықтан минус 2 деп жазамыз сонда. Тең есептейміз. Минус 5 плюс 13 дейтін болсақ, плюс 8 шығады. Плюс 8-ді біз минус 2-ке бөлетін болсақ, минус 4 шығады екен. Минус 4. Ал келесі минус 5. Минус 13 талатын болсақ, минус 18. Минус 18-ді минус 2-ке бөлетін болсақ, плюс 9 шығады екен. Енді біз анықтау облысына қарайтын болсақ, бұл жерде бізге түбір тек 1 мен минус 1 болмау керек деп тұр. Ал бізде олардың ешқайсы шыққан жоқ. Сондықтан жауап ретінде біз екеуін де аламыз. Минус 4-ті де, 9-ды да.